Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Қазақ ФФ. Достар, мен қайттан оралдым, Ютубқа қайттан оралдым. Иә, достар, көптен бері жоғалып кеттім. Енді сабақ, оқу болып кетті, сондықтан мен тек қана осы видеолардың барлығын Free Fire жанрында түсіретін боламын. Менде неге қараңыздар, бот ак десеңіздер, бот аккаунт десеңіздер, менің мықты аккаунтым бар тұғым. Негізі мықты аккаунтым бар тұғым, оны бір кидоктар ұрлап кетті, кидоктар. Енді қайтеміз, енді өмір ғой. Короче, достар, қаймықпай, енді біз бүгін рейтингтен топ 1 ала аламыз ба? Ендеше, достар, кеттік. Бізде енді классика болыпты. Біз хангарға түсейік. Жоқ, хангар емес, тағы хангарға түсе берейік. Так, че-то сканерде адам жоқ. Бір адам бар екен. Так, келе жатыр ғой біздің артымыздан или алдымызда, или артымызда деген сияқты ғой. Так, келе берсін. Бір мылтық бар жерге түсейікші, автомат, оружие бар. Только сразу өліп қаласың да, берекетті алып. Че-то мен түсіп жатқан жерге түсіп отыр ғой анау. Қуады, қуады. Так, так, мынау алайық. Так, мына жақта не бар? МК жатыр екен. Ойбай, екінің шлемін ал, екінің шлемі ғой. Так, кеттік енді. Қызыл бочканы біреу жарып тастамаса, тұрып тұрып дық дық еткізіп. Адамның настроениесін қалай видео басын түсіріп жатпай қалай сақтасын енді? Ой, мә, түсіп кеткен адам. Ничего страшного ғой, мына жақтан бара саламыз. Так, мына жақта от жоқ та, а, жоқ та, та. Так, дробаш оқтарын алайық. Бір екі вектор жатыр ғой, бір. Красавчик, красавчик. Қазір шықса, вектормен хедін беруге тырысамыз. Екі дуо керек екен бізге. Так, жай шықпасақ енді, боттарға ұқсап енді, только тағы түсіп, тағы берекетті ашып. Скар ма анау? Парафал екен. Так, спас, спас, спас дейді. Спаспен онша ата салмаймын деп білдіріп қоясың да енді. Так, о, скар. Тілегенің алдыңнан іздемей ақ табылар деген мақалар, мақал осы шығар енді, достар. Мақалыңа сақалым демекші, ойынымызды жалғастырайық. Так, о, магазин. Скарға керек нәрсе. Глушак табылсақ, вообще дерзкий. Енді грибок жемей ақ қояйық. Енді жеп атып та, басын бір іліп жіберіп. Так, о, бірінің шлемі. Ойбай, шлем, маған бәрі шлем бола берді екен да. Сумкасы дегенім, сумкасы. Так, приклад. Достар, құртпай каналға жазылып, лайктарыңызды басып кетіңіздер, маған бір көмек болар еді. Кеттік ендеше. Туку туку туң, туку туку туң. Так, тағы не автомат бар іште? Басқа жоқ па? Крисовать етейін ба? Криса, ата, крисасың ғой, криса де. Е, қой, криса болмайық. 20 адам қалыпты. Топ 1-ге кіруге тырысамын, достар. Енді кіре алмасам, енді айып етпеңіздер, айып етпеңіздер, достар. Бұл ойын. О, жаным, глушагым. Цк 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 етесің ғой басына или зажиммен зажимать етіліп кетсе енді, достар, айып етпеңіздер. Мына жерде крисовать ете тұрайық. Криса бол, крисалар сыйлы деген демекші, адам қазақ айтпақшы. Ойбай, адам көрінді, көрінген сияқты болды. Так, енді, достар, енді зонаның ортасына бара берейік. Пока что мына жақта адам жоқ. Екі стенкамыз бар. Радалдан осы жақта. Самға алға, самға, самға деп. Самғап тұрып біреу атып, оқ, біле, айттым ғой. Самғаған жерде біле, ойбай, қатып жатыр, достар. Пинг па, телефон ба? Кешіріңіздер, достар, енді қатып жатса телефон. Айып етпеңіздер. Айып етпеңіздер, менен көрмеңіздер, телефоннан көріңіздер. Так, анаған жай барып. Не істейді екен? Ұлтады отыр қазір ол. Пока что, так, прицел екі екес. Так. Ол мен көздеп тұр, походу дела ше. Ой, красавчик. Бәрекелді. Так, басқа адам жоқ па екен? А? Жатып ұлатады десем. О, СВД. Жаным. Сүйіктім. Любимая деп кетсең да. Так, достар, енді мына жерде не бар? Приклад Сашки деген бәрін алып тастайық. Бүйтейік та, сошки, приклад, әкелер, стенка, мстенка, бәрі менен демекші. Скар, глушагым, ойбай, глушагым, жаным. Сені ұмытпаспын. Ойбай, екі глушак көп кеткен ба? Бірегей, біреуін маған тағып қояйық. Тоқта, М40 бар ма? Ой, қандай жақсы лут. Қалай көрмеген М40-ты бірегей? Рукоятка, магазин. Достар, енді мен енді айып етпеңіздер, осылай бір сағат лутать етемін, бір сағат. Сөйтіп мен лутать етіп жатқан кезде катка бітіп қалады, сөйтіп топ бір кіріп кетемін. Енді осындай әдетім бар енді. Айып етпеңіздер. Және достар, телефон қатып жатыр. Кешіріңіздер, ендігі видеода бұлай болмайды деп сенемін. Так. Пока что менде бір килл вышкаға жетіп алдым. Ана жерде стенка қойылып тұр екен. Құлақтауырда походу адам бар сияқты. Енді кішкене адам азайғанша осы вышкада отыра тұрайық. Бір жерді қысып дегемекші. Так, енді бізге адам керек, адам, адам. Так, ау, АВ посылкада ше, гарантия адам бар. Ол жақта гарантия адам бар. Так, енді бір екі атыс кетіп жатса, екі, төрт атыс кетіп жатса, жай подсовать етіп, цик, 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 болды. Вообще идеально кетеді да, е. Так, достар, бізде қызыл зона, қызыл зона. Достар, енді еңбекті бағалап, лайкты басып, подписаться етіп кетсеңіздер, нұр үстіне нұр болар еді. Енді достар, мен барынша тырысып жатырмын. Енді тырысып жатырық енді. Барынша сіздер мені қолдасаңыздар. Қазақ ютубын неге қолдамасқа? Мысалы, басқа ютубер, мысалға айтатын болсақ, Влада 4 де. Олардың, достар, не керегі бар, айтыңыздаршы, не керегі бар. Одан да өзіміздің қазақ ютуберлерін қолдасаңыздаршы, Кюбро ағамызды, және Кеғашбек деген сияқты. Достар, так, что адам пока что адам нөл. Зонаға жетіп алмасам мен, ато. Ато, ато, ато қазір берекет қашады деп бекші. Достар, енді мен зона, зона деп зонаның ортасындағы вышкаға келіп алдым енді. Әзірге бес адам көріп отыр екен. Ана іште, құлақтау жақта двухстволканың дауысын естідім. Так, гарантия құлақтау жақта адам бар. Соны күтіп аласақ идеально кетеді да, идеально. Так, прицелмен істеп көрейік. Пока что, ешкімді көріп тұрған жоқпын. Мына жақта төбеден біреу. Ох, адам, адам. Ойбай, бір урон кетпей ма, достар? Оны білді. А, жоқ. Бә. Бот деп осыны айт. Бот ақа, не қылдың? Ой, бұл. Так, енді ештеңе етпес. Бұйырған кетпес деген сияқты. Бұйырған жетпес, қуған кетпес. Ол мені өлтіріп, мен оған бұйырып, сөйтіп берекет тауып қазір. Так, пока что тихо, пока что тихо. Әлі бағанағы Клоктауэр жақтағы адамды күтіп алып, Өлтірдік енді дронымызда фактори жақта бір адам бар екен. Оған тиіспей ақ қой. Ой, бұл зона бізде емес, прикинь. Қой, таяқ. Анау алдымыздан күтіп алмаса болған енді, ё-моё. Так, жайлап бара берейік ол братанға. А, все, көрдім. Мынау мотоцикл ма? Чё за неғып отыр іште? Мен мотоцикл деп тұрмын ғой, ема, зажим өлтіріп кеткен ба? Болмады негізі, дұрыс. Не прав, мынау достар. Зажиммен өлтірмеңіздер, никак. Деп өзім өлтіріп алған деймін. Достар, енді қайдан білейін, просто түрі мотоциклға ұқсап кетті, достар. А то хат беретін. Деп хат беретін адам ұқсап айтқансың да. Так, енді көп сөйлемейміз. Көп сөйлемей, бір жерді қысып, катка жалғастырайық. Әзірге 3 адам. Бізде 3 адам. Менімен қосқанда 4 болады екен. Так, дронды әзірге тип-тихо. Біз ортаға барсақ, артына атып кетеді, алға барсақ. Так, лучше, достар, біз бұл жерде, мынаның үстіне шығып кетейік. Короче, біреу пик жақта жүр. Бля, мен бұның үстіне шығып кетсем, түсу қиын болады ғой, бә. Соның ортасына барып, берекет тауып, нерв шығып. Достар, қолым қаптада ойнап жатырмын енді. Мен пашинокта адам бір крыса атады, мен сияқты біреу. Мына шығып кетіп, катка басын бастады. Көп сөйлемейміз енді. Так, мына дом болса адам бар ма екен? Дом болса жүгіріп бара жатсам, ох, бля. Достар, кешіріңіздер. Боқтаған үшін кешіріңіздер. Так, мына іште адам болса, енді айта алмаймын енді. Сөзімді шешсіген болады деген достар. Ой, мә, мен мына жаққа барсам, мына жаққа барады соны. Лучше, ох, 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 курятникте адам. Курятникте адам. Курятникте адам. Так, ол мені көрмей, көрген сияқты ма? Көрмей. Ойбай, магазинді алсай, жаным. Көрдіңіздер ма, достар? Көрдіңіздер ме? Біз бұған былай істейміз, а? Мына шеттен мина қоямыз. И потом стенкамызды алып аламыз да. Анаған жай бүйтіп барамыз. Бүйтіп, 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 бүйтіп барамыз да. Или мына жақтан шабуыл жасайын ба? Ол басқа шық-шық етіп кетіп. Іште тұрайық. Мына жақтан кетпесе болған. Так. Видеоны басып паузаға қоймай. До конца көрсетейін, достар. Видео ұзақ болса, так. Шаг. Анау чё-то келе жатыр. Анау чё-то келе жатыр. Опасен. Опасен. Чё-то опасен. Так. Қайдан келесің, бауырым? Ішіндегі тәуірім. Ананы өлтірші мені емес, бірақ, брат. Менде жазығым бар. Қарапайым жүрген халықпыз ғой, бірақ. Ой, красавчик. О, менің артымда адам. Так. Ананы өлтірсем. Мен зона менде болсын. Бақыттан басың айналсын деген сияқты, достар. Так, енді сообщение жазып, кетіп берекетті алып. Семіз, семіз деген. Анау неғып түсті деймін да, куратниктен. Ебей, отыр. Әзірге 3 адам. Мені жарылмаған. Прикинь, мені жарылмаған. Анау неғып төбесіне кірмеді? Ой, неғып тұрайыншы. Анау ақ қалды, анау ақ қалды, достар. Бомбасының төбесіне кірші, бля, брат. Төбесінде. Ол төбесінде. Білдім ғой мен төбесінде екен. Гранатаға өлсе де. Чё То подозрительно. Ана көз. Бүйтейік, бүйтейік, бүйтейік. Раш. Не болса да раш. Я крыса. Ля ты крыса. Ойбай. Он опасен. Тәтеміз опасен. Айбай. Достар, енді осындай каткамыз бітті. Енді достар, ұнаса лайк басып кетіңіздер, каналға тіркеліп кетіңіздер. Енді бүгінгі матчымыз бітті. Сау саламатта болыңыздар. Давайте, давай, давай.